Вера Григорьевна Лукинец, белгілі дәрігер, осы біздің қаламызға атағы шыққан дәрігер. Өйткені 90 жылдарда ең бірінші біздің дәрігерлердің арасында жеке меншікті поликлиниканы ашып, сонда қаланың тұрғындарына көмек көрсетіп, медицина көмек көрсетіп, өте көп тірлік жасады, өте көп жұмыс жасады. Вера Григорьевна өте қандай дәрігер емес, енді қаладағы депутат болып, қалаға біраз еңбегі сіңді, біраз Вера Григорьевна жасаған үлістер осы пайда болды, біздің қаламызға жақсы болып. Сол әрине бүгін мерейтойы 2.40 дейміз біз қазақтар. Соған толғанына біз өте қуанып отырмыз. Ерекше күн деп әдейілеп бүгін уақыт тауып келіп құттықтайық деп, рахметімізді айтайық деп бұл кісіге сол себеппен келгенбіз. Сегодня эмоции переполняют меня. Почему? Потому что я никогда не ожидала, что мой скромный жизненный опыт сегодня будет так высоко оценен секретарем Маслихата, всеми депутатами, всеми сотрудниками, которые выступали сегодня, которые говорили такие слова, о которых я не ожидала и не думала, что я такой замечательный, с их слов, человек. Я жила простой жизнью, я старалась, конечно, помогать людям в силу того, что я получила такое воспитание, где папа, мама нас воспитали так, чтобы мы поддерживали друг друга. У меня 5 братьев, сестра. И, конечно, я старалась так же, как и старшие, помогать младшим. И так сложилось в жизни –